баршаңызға қайырлы күн достар маржан дүйсен каналына қош келдіңіздер бүгін сіздермен бірге пиццериядағы пиццалардан еш кем түспейтін қамыры жұп жұмсақ болып шығатын осындай пицца дайындайтын боламыз видеоны қарамастан бұрын каналға тіркеліп қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар сонымен пиццамызды жасауға кірісейік 280 жүз грамм жылы суға он грамм құрғақ ашытқыны салып ерігенінше жақсылап араластырып аламыз содан кейін бір екі минутқа үстелдің бетінде қалдырамыз сол уақыт аралығында 300 грамм ұнды електен өткізіп жарты шай қасық шамасында тұз салып жақсылап араластырып аламыз құрғақ массамызды дайындап болған соң дрожжа ертілген суды құйып аздап қана арластырамыз. Бір келкі болып арластырудың қажеті жоқ видеода көрсетілген де болса жеткілікті содан кейін бір ас қасық шамасында ерітілген сармаймен екі ас қасық өсімдік майын құямыз ал енді май мен қамыр біркелкі масса болғанша жақсылап араластырамыз осындай сұйықтау қамыр болып шыққаннан кейін қалған 200 жүз грамм ұнды аз аздан сала отыра жұмсақ етіп қамыр илейміз міндетті түрде бүкіл 500 жүз грамм ұнды салып қамыр илеудің қажеті жоқ ұндар әртүрлі ылғалдықта және әртүрлі сортта болғандықтан кейде берілген рецепттен аз немесе көп қолдануыңыз мүмкін осылайша пиццаның қамырын онда аз аздан сала отыра жақсылап илеп аламыз біздің қамырымыз осы видеода көрсетілгендей жұп жұмсақ болып шығуы керек аздап қолға жабысып тұрса да ештеңе етпейді осындай қамырды 5-8 минут шамасында жақсылап илеп алуымыз керек біздің қамырымыз да дайын болды енді оны ашығанынша бір сағатқа жылы жерге қоямыз қамырдың бетін міндетті түрде пленкамен жауыңыздар сонда қамыр тез көтерілетін болады біздің қамырымыз көтерілгенше арасына салатын салмасын дайындаймыз пиццаның арасына кез келген салманы салсаңыздар болады мен бүгін пиццаның бетіне пиццаға арналған соус қызанақ және шұжық саламын пиццаның салмасын дайындап болғанша біздің қамырымыз видеода көріп тұрғандарыңыздай екі үш есе көтерілген енді оны бір екі минут шамасында тағы да аздап илеп аламыз бұл қамырдан төрт пицца жасауға болады қамырды теңдей етіп төрт бөлікке бөлеміз достар дәл осы рецепт пиццаның қамырын жасаудың классикалық рецепті дәл осы қамырмен кез келген пиццаның түр түрін жасауға болады ең бастысы қамыр жұмсақ болып иленуі керек сонда сәйкесінше пиццаңыз да жұп жұмсақ болып пісетін болады листке пергамент қағазын төсеп жаңағы қамырымызды салып жұқа етіп жайып шығамыз қамырды оқтаудың көмегімен жаюдың қажеті жоқ қолыңызбен де жайсаңыз болады оңай жайылады қамырды міндетті түрде видеода көрсетілгендей жұқалықта жайыңыздар себебі пиццаны духовкаға салғанға дейін ол қамыр көлемі ұлғайып көтерілуі мүмкін пиццаға арналған соусты қамырдың бетіне жағамыз содан кейін 100 грамм үткіштен өткізілген сырды пиццаның бетіне салып шығамыз пиццаға арналған соус пен сырдың рецептін менің YouTube каналымнан немесе дәл осы видеоның астындағы описаниядан таба аласыздар пиццаның бетіне қалаған ингредиенттерімізді салып болған соң Әр қайсысын 180 градус температурада қызып тұрған духовкаға 15 минутқа салып пісіріп аламыз біздің пиццамыз дайын болды видеода көріп тұрғандарыңыздай жып-жымсақ әрі дәмді болып шығады міндетті түрде сіздер де дәл осы қарапайым әрі өте оңай рецептен жасап көріңіздер бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп көп рахмет рецепт ұнаған болса достарыңызбен бөлісіп және де дәл осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп көп рахмет келесі кездескенше